Армалас шырты эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының жаналықтар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқымбаева, тілшілер дайындаған жаналықтармен танысып болыңыздар. Майқұдық ықшамаудандағы горняк базары сатушылар арасында жер дауы басталды. Біз білеміз, бұл контейнер заңсыз тұрғанына. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев сала басшыларымен жыл қорытындысын талқылады. Нұр Отан партиясы мен кәсіпкерлер палатасы өзара екі жақты келісім шарт жасасты. 70 мың теңге. Сізге өтірік, бізге шын бұл Қарағанды қаласы мазаратының біріндегі мәйіт жататын орның бағасы. Несеймен күнін әрең көріп отырған халық енді о дүниеге кеткен жақындарын жер қойнауына да ақшамен тапсыратын көрінеді. Бар жоғы 45 сантиметрлік стандартқа сәйкес келген жерді Айжан бір жауапкершілігі шектеулі серіктестігі дәл осылай бағалапты. Қарағандылық Айта Шалиевтің жан жолдасы осыдан екі ай бұрын өмірден өткен. Әріптесін Қарағандының оңтүстік шығыс ықшамауданында орналасқан молаға жерлемекші болады. Жердің тегін емес екендігін естігенде, ол кезде санасып 80 мыңмен саудаласатындай халде емес едім деп ашынады Қарағанды тұрғыны. Біздің өлігіміз, біздің жанашыр адамымыз өліп жатқанда, бізден осындай ақшалатта біздің айтқанымыз істемейді. Бір затяжканы олар қазір дачадан әкеледі де бізге 1000 теңгеден сатады. Бір бетонит дегеніңіз, ана жыбыйда тұрады 190 теңге, бүгізе 400 теңгеден сатады. Бар жоғы 45 сантиметрлік стандартқа сәйкес мәйіт орны үкімет тарапынан тегін берілуі тиіс. Десе де қарағандылықтарға сол жердің өзі бұйырмай отыр. Айжан жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің меншігіндегі мазаратқа тіпті кейбір азаматтар алдын ала тапсырыс беріп қоятын көрінеді. Ал Ботагөз сол моладан екі кісілік табыттың орнын қаздырыпты. Алайда екі жердің бірі бөтен кісіге қайта сатылыпты. И что самое ужасное, она, видимо, юридически подкована, она не составляет никаких... Себебі одан ешқандай да жауап ала алмадық. Жерлеріңізге қарау керек еді дейді. Келіп тексеру керек дейді. Ал біз ол жер үшін ақша төлеп қойғанбыз. 87 мың теңге. Ең басты ешқандай да бір құжат келісім шартта берген жоқ. Осылайша жеңіл жолмен олжалы болуды көздеген Айжан өкілдері бұл әрекеттерінен ерсі қылық көріп отырмаған сыңайлы. Әкімдіктің қарамағына кіретін жерді сатуды заңды санайтындарын жасырмайды да. Ал әкімдіктегілер 4 жылға жалға берілген жердің сатылуы заңсыз дейді. Айтуларынша, Қазақстан Республикасы жер қатынастары кодексі бойынша еліміздің әр азаматына жерлеуге арналған жер тегін берілуі тиіс. Қарағанды қаласында қайтыс болған әрбір адамға кемінде 6 шаршы метр жер телімін өтеусіз негізінде бөліп беруді міндеттелген. Осы аталған жер учаскесінде Айжан бір жауапкершілігі шектеулі серіктестігі тек қана жерді қазып беру, мазардың құрылысын салып беру, сондай қызметтер ғана көрсете алады, бірақ жер учаскесін сата алмайды. Имамдарды біреудің қайғысынан қаржы жасау барып тұрған арсыздық екендігін айтады. Адамды ақтық сапарға шығарып салатын сәтті өз пайдасына шешуде шариғатқа жат қылық дейді. Сондықтан ұлтаралықта жерді саудаға түсіруді сананың улануымен теңестіреді. Негіз бұл шариғат бойынша дұрыс емес. Үлкен бағасын шарықтату шариғатқа қарсы келеді. Өйткені адамзаттың қиналған уақытысында өзіне еш нәрсе аямайды ол. Адам қайтыс болған кезде де өзіне еш нәрсе аямайды. Жаңағыдай өзінің бауырын жер қойнауына тапсыру керек болатын болса, ол кісі айтқан ақшаның бәрін ләжі барынша тауып береді. Осылайша Айжан моласына адам жерлеймін деген адам кем дегенде 70-80 мың теңге даярлауға жет. Ал мұндай қаражатты табуға шамасы жетпегендер несие алып, қарызданып, қауғалануға мәжбүр. Майқұдық ықшамауданындағы горняк базары сатушылары арасындағы жер дауы басталды. Базар жанында орналасқан Роза дүкенінің дәл алдына белгісіз кәсіпкер өз контейнерін қойыпты. Енді сауда орнының есігі дұрыс ашылмай өзге саудагерлердің мазасын қашыруда. Талғат Қалиұлы толығырақ. Горняк базарының саудагерлері 2-3 күн бойы жер үшін таласуда. Нанын тауып отбасын асырап отырған жерін ешкімге бергісі жоқ. 20 тонналық контейнер жол жиегінде орналасқан. Жүк машинасы жолдан өте алмай қарама-қарсы сауда орнының бақылау камерасын сындырып кеткен. Ал базар әкімшілігі контейнерді 2 метр жерге кейін шегеруге бұйрық берген. Алайда оған Роза сауда нүктесінің бөлімінің қызметкерлері естімеген сыңай танытқан көрінеді.
металлический контейнер. Мына тұрған контейнер бұл магазиннің алдын жауып тұр. Бұл контейнердің иесі Атенбаева. Оған уақытша қолдануға берілген. Негізі бұл контейнерде газет журнал сатылуы керек екен. Бірақ қазіргі уақытта аяқ киім сатылып жатыр. Яғни бұл сауда орны іс жүзінде басқа нәрсемен айналысады деген сөз. 20 тонналық контейнерді 3 күн бұрын ешкімнен рұқсат сұрамай, тірі жанға ескертпей, кешкі сағат 8-де жылжытқан. Енді жеміс-жидек сататын орынның есігі ашылғанмен тұтынушылар кіруге қиналады. Негізі басылымдарды сатуға арналған контейнерде неге екені белгісіз киімдерді сатумен айналысатын болған. Дүкенді жалға алушылар контейнер иесін сотқа береміз деп ашынады. Бұл контейнерді дұрыс жерде орнатпаған, қарама-қарсы дүкенге кіруге кедергі жасайды. Біз бұл сауда орнынан үнемі заттар тауып аламыз, таңдауға мүмкіндік те береді. Бағасы да басқа дүкендерден қарағанда арзан. Бұл әдейі жасалынған іс, сауда жасалынбасын деп. Жеміс-жидек тез құртылатын тауар болғандықтан сатып алушылардың да көп болғандығын талап етеді. Алайда қара контейнерді көрген тұтынушылар дүкен жұмыс істемейді деп ойласа керек. Біз білеміз, бұл контейнер заңсыз тұрғанына. Көктемде алдында біз мынау скоропорщик товар болғаннан кейін, бізде обыш болғаннан кейін біз жазда алдына шығамыз пырлапкіменен. Сол кездегі де бұл кісі біздің азаматтық құқығымызға нұқсан келтіріп, біз қанша қойғызбайық десек, мынау келісіп отырмыз. Бірақ жұмыс аяғынан кейін келіп контейнер қоюға болады ғой. Ол кісілер келді, товарымызды шашып, осы жерде айқайласып қырылысып қойдық. Ал контейнердің иесі болса, өз сауда нүктесінің заңды орналасқанын дәлелдеп бақты. 2009 жылдан бері жаңа бір жағдайлармен бұл жерлер алынбай, мынау арендаторлар, мына Алёнаның арендаторлары бұл жерді алмаған болды. Содан енді әкімет маған постановление берді, құжаттарым все есть, слава богу. Мен істеп жатырмын, мен бұдан былай істеймін. Мына тұрған контейнердің кесірінен қарама-қарсы сауда орны тұтынушыларынан айырылды. Тек бұл мәселенің шешімі құзырлы органдардың қолында. Талғат Қалиұлы, Олжас Ғаббас, Вернер Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев сала басшыларымен жыл қорытындысын талқылады. Жиында әкім орынбасары Ғабит Мұхамбетов және ауыл шаруашылық жетекшісі баяндама жасады. Отырыс барысында отандық өнім өндірудегі жетістіктер мен кемшіліктер қарастырылды. Ауыл шаруашылық саласында жылдағы қарағанда ілгерілеушілік бар. 2014 жылы индустрияландыру картасына енгізілген 6 инвестициялық бағдарламаға Қазагро холдингінен 16 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінбек. Мал тауық фермалары модернизациядан өткізілуде. Егістікте ылғалды сақтау, тамшылатып суару сияқты жұмыстар жүргізілуде. Қазіргі таңда мал шаруашылығынан 100%-дан астам өнім алынуда. Сыбаға бағдарламасы бойынша мал тұқымын асылдандыруда қолға алудамыз. Көп жылдық екпе шөптер мен арпа сұлы өнімдері көбейтілуде. Бидай өнімін 2015 жылға дейін 1 миллион тоннаға дейін көбейту жоспарлануда. Алқалы жиынға барлық сала басшылары қатысып, тиісті мамандар облыс әкімінің алдында атқарылып жатқан істер туралы баяндап өтті. Қарағанды ең үлкен облыс орталығы және өнеркәсіп өркендеген ауыл шаруашылығын дамытуға ыңғайлы өңір. Бұл салаларда жасалып жатқан істер де аз емес, дейді облыс әкімінің орынбасары Ғабит Мұхамбетов. Бүгінде өнеркәсіп өнімінің мөлшері 1 триллион 400 миллиард теңгеге жуықтаса, ауыл шаруашылығында 140 миллиард теңгеден астам өнім шығарылуда. Шағын және орта бизнес субъектілерінің өнімі 548 миллиард теңгені құрап, 100%-дан жоғары көрсеткіш көрсетуде. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішевтің айтуынша, ауыл шаруашылық саласында кемшіліктер де жетіп артылады. Сала мамандары жетіспейді. Көп шаруашылықтар ескі технологиямен жұмыс істеуде. Қаншама жер игерілмей текке жатыр. Экспорттық өнімді шығарудан гөрі шетелдік өнімдер сауда орындарын толтыруда. Алдағы уақытта осы кемшіліктерді шаруашылық басшыларының ескеруін тапсырды. Жаңабек Нарф, Олжас Ғаббас, Вернер Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімшілігінде өткен жиында жыл қорытындысы бойынша департамент басшыларының есебі тыңдалып, түрлі саладағы олқылықтар да жария болды. Аймақ басшысы ағымдағы жылғы атқарылатын жұмыстар мен кезек күттірмес мәселелерді уақыт талабына сай орындап, кемшіліктерді түзету керектігін атап өтті. Өндіріс саласына жылан жылы 5 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалып, 500 жұмыс орны ашылды. Индустрияландыру картасы аясында 4 жоба қолданысқа енгізілді. Үстіміздегі жылы 77 миллиард теңгеге 10-нан астам жобаны іске қосу жоспарлануда. 1700 адамға жаңа жұмыс орны ашылуы тиіс.
индустрияландыру картасы бойынша Бемер арматура кәсіпорны құны 1,5 миллиард теңге болатын 1400 кран шарларын шығармақ. Финву Централ Азия зауыты 1 миллиард теңгеге 29 мың тонна жылу құбырларын өндіреді. Енді жоспарлы бағдарламалар жүйелі түрде біртіндеп жүзеге асырылмақ. Бірқатар өңірлерде өнеркәсіп өнімінің жалпы мөлшері тиісті деңгейде жүзеге аспай келеді. Бағдарлама бойынша жас отбасыларға арналған тұрғын үй құрылысы басталмаған. Өткен жылы жіберілген кемшіліктер де аз емес. Жолдауда елбасы даму жолымыз нақтылап берді. Енді оны өңірлерде жүзеге асыру атқарушы биліктің міндеті. Биылғы жылы Қарағанды қаласының 80 жылдығы, Сәкен Сейфуллиннің 120 жылдығы кең көлемде аталып өту қажет. Іс-шаралар жоғары деңгейде өтуі тиісті келе, аймақ басшысы салалық басқарма басшыларына барлық бағытта жұмысты ширату қажет деген атап өтті. Жаңабек Нар, Олжас Ғаббас, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Нұр Отан партиясы мен кәсіпкерлер палатасы өзара екі жақты келісім шарт жасасты. Ондағы мақсат моноқалалар мен ауылдардағы бизнесті дамыту. Аймағымыздағы 14 қала ауылдардан кәсіпкерлер филиал ашылып, оған 14 директор тағайындалды. Бұл өзара белсенді әрекеттесу мемлекет басшысының Қазақстан 2050 стратегиясы жолдауында қойылған кәсіпкерлерді жан-жақты қолдау бойынша міндеттерді ойдағыдай іске асыруға себепші болуға бағытталған. Толығырақ келесі материалда. Бұл маңызды келісім шарт экономика саласындағы кәсіпкерлік субъектілерінің құжаттарын қалпына келтіру бойынша жұмыстардың қатарын күшейту мақсатында жасалған көрінеді. Олардың дамуына қолайлы жағдайлар жасау болып табылады. Бұл меморандум арқылы жаңағы Нұр Отан алатын болсақ, оларда өздерінің партийный кураторы бар. Жаңағы партийный кураторы арқылы әрбір госорғандарда қандай бұзушылық болса, жаңа кәсіпкерлік құқықтарында жұмыстар болса, сол арқылы біз әрбір жағдайларды талдап, қарап, бірігіп, бұл меморандумға қол қойғаннан кейін жаңа план действий деген бар, сол бойынша біз әрі қарай отработка жасаймыз. Моноқалалар мен ауылдардағы бизнесті дамыту мақсатында аймағымызда жаңадан ашылған кәсіпкерлер палатасының филиалдарына 14 директор тағайындалған. Енді жас кәсіпкерлер өз құқықтарын білу, керек құжаттарын жөндеу үшін алысты арбаламай, жақыннан іздейтін болады. Вместе с предпринимателями в партии Нұр Отан сейчас стартует проект «В будущее без барьеров», где совместно с Национальной палатой предпринимательства мы планируем проводить эту работу, то есть оказание непосредственно помощи инвалидам в трудоустройстве, привлечение их к общественной жизни, то есть активизировать их участие в деятельности. Владимир Быковқа Теміртау қаласындағы филиалдың директоры болу бұйырды. Дәл қазір атқарар жұмысы нақ білсе де әлі көмек қолын созған кәсіпкер қатары жоқ дейді. Айтуынша жеке меншік елін жан-жақты қолда олардың тікелей міндеті. С 1 января все предприниматели Казахстана являются членами автоматически национальной палаты. И, соответственно, те вопросы, которые будут возникать в процессе работы, то есть эти вопросы, они будут уже консолидироваться, передаваться в палату для решения. То есть если где-то эти вопросы уже звучали, соответственно, они так останутся, то есть их будут решать тоже. То есть вопросы делятся, то есть какие-то вопросы можно решить, допустим, на местном уровне, то есть местный уровень – это Карагандинская область, да, где-то там какие-то вопросы. Какие-то вопросы необходимо решать с правительством, то есть они, ими будут заниматься непосредственно центральный аппарат. Екі тарап кәсіпкерлерді дамытудың көкейкесті мәселелерін шешуге олардың күш-жігерін нығайтуға ниет білдіріп тарасты. Гүлназия Мерханқызы, Олжас Ғаппасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 54-51 әскери бөліміне борышын өтеуге келген сарбаздар отан алдында ант қабылдап, ел қорғау қызметіне кірісті. Республикамыздың түкпір-түкпірінен жиналған 250-ге жуық азамат енді Қарағанды көшелерінің тыныштығын қорғамақ. Толығырақ тілші бейне материалында. Қарағанды облысының әскери бөлімдері солдаттарды қабылдауын тоқтатты. Ең соңғы болып 54-51 әскери бөлімінің сарбаздары отан алдында ант қабылдап, әскери қызметтің есігін ашты. Мен қатарда Ақылшыбек Қуанұлы, қарулы күштердің қатарында жүріп, және де бүгін ант қабылдаймын. Жас сарбаздарға тілейтін құрметті сарбаздар, мен әскерге аяқ басқанымызға бір айдан аса уақыт өтті. Көптен күткен ант қабылдау рәсімі біз үшін үлкен мәртебе.
отанға адал қызмет ету жастар базарының басы парызы білемін. Және біздің атанамыз тек мақтанышмен айталады, балам 54-51 ішкәсікерінде отан алдында борышын өтеп жүрдіп. Бізде мақтанышмен айталамыз, бізде 54-51 ішкәсікерінде жүріп, отанға деген қызмет өткерудеміз. Республикамыздың барлық аймақтарынан жиналған 250-ден астам ел қорғаушылар бір сапқа жиналып, отан алдында адал болатындықтарын көрсетті. Ант қабылдау шарасына алыстан ат арысып, сарбаздардың жақындары да жиналған. Бүгін олар өздерінің бұдан былайғы жерде осы әскери борыштарын абыроймен өтеп, осы қазақ елін, жерін, тыныштығын ойлап, қызметтерін жақсы атқарып, туған жерлеріне, ата-аналарына аман есендікпен оралсын, денсаулықтары мықты болсын. Бүгін біз қуаныштымыз, толқып тұрмын. Енді 54-51 әскери бөлімі солдаттардың екінші үйіне айналмақ. Бір жыл бойы қатардағы жауынгерлер машықтанып, өз біліктіліктерін жетілдіреді. Бүгін біздің әскери бөлімде өте қуанышты күн. 54-51 әскери бөлімде 230-230 астам адам өз отанына, әкешесіне, өзіне борышымды адал атқарамын деп ант беріп отыр. Бұл балдар 5 облыстан келіп жатыр. Оңтүстіктен, солтүстіктен. Біз өте қуаныштымыз. Біздің әскери бөлімнің бірінші міндеті ол біз осы Қарағанды қаласының қауіпсіздігін күзетін қорғау. Арнайы ант қабылдап, әскер қатарына қосылған жауынгерлер енді Қарағанды облысы халқының тыныштығын қорғайды. Сонымен қатар қала көшелеріндегі қауіпсіздікке жауап беріп, бұзақылықтарды болдырмауға атсалысады. Талғат Қалиұлы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Атақты қазақстандық боксшы Геннадий Головкин кезекті кездесуінде жеңіске жетті. Осы жолы жерлесіміз Осман адамды ондырмай ұрып, 7-ші раундта сұлатып салды. 29-ші кездесудің 26-сы нокаутпен жеңген Геннадий соңғы 10 жылдықтың үздік боксшыларының қатарына кірді. Әуесқой бокста әлемді олимпиада ойындарын бағындырған Геннадий Головкин кәсіби спортта да қарсылас шыдатар емес. 29 кездесудің барлығын жеңіп, өзінің мықты екендігін барша әлемге тағы да бір рет дәлелдеді. Это наша гордость. Ол біздің мақтанышымыз. Гена бокста, спортта өз артына өшпес із қалдырады. Ол қазіргі уақытта әлемнің күшті боксшыларының қатарына кіреді. Ол Оскар премиясына шақырылған болатын. Ол біздің мақтанышымыз. Қазақстан атын асқақтатып жүр. Гена біздің мега жұлдызымыз. Геннадий Головкин 29-ші айқасында Асылман адаммен кездесіп, нокаутпен жеңді. Бұл айқаста қазақстандық боксшы 1-ші раундтан бастап өз басымдылығын көрсетті. Талғат Қалиұлы, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Galaxy Group компаниясы Қазақстан Республикасында 18 жылдан бері есік терезелерге арналған пластик және алюминді профильдерді өндірушілердің негізін қалаушы болып саналады. Және сіздердің назарларыңызға Қазақстан Алюгал фирмасының эксклюзивті өнімін ұсынамыз. Алюгал жоғары сапалы алуан түрлі алюминий профильдерін өндіреді. Кез келген қиындықтар тапсырыстарды қабылдайды. Самалдықтар, есіктер, терезелер, кеңсе ара қабырғалары және кіретін топтар. Алюгал алюминий профильдері бұл заманауи, төзімді, абыройлы болып келеді. Кез келген түсті таңдап береміз. Оңай жиналып, қолданылуы еш қиындықсыз. Үйткен алюгал фирмасының өнімдері біздің ауырайымызға бейімделген. Алюминий профильдері бұл алюгал. Бүгінге айтарымыз осы. Егерде қызықты жаңалықтарыңыз болатын болса, біздің редакциямыздың нөмірі 42-06-49 екенін ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.